Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы және оның бүгінгі жүргізушісі мен Айдын Шайкенов. Тіл мемлекеттің тірегі, халықтың рухани байлығы, өткені мен болашағының айқын көрінісі. Тіл қай елде ұлтта болсын, қастерлі де қасиетті. Мемлекеттік тілді оқу үйрену бойынша үгіт-насихат жұмыстары қай деңгейде іске асуда? Облыстық тілдерді оқыту орталығы қандай жобаларды ұйымдастырды? Алдағы 30 минутта әңгімеміз осы төңіректе өрбитін болады. Ендеше студия қонағымен танысып болыңыздар. Айнұр Нұрбекова, тілдердің облыстық тілдерді оқыту орталығының әдіскері. Айнұр ханым, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен сізді жаңа жыл мерекесімен құттықтап қояйын. Жалпы қазақ тілін мемлекеттік тіл дәрежесіне көтеруде өңір тұрғындарының атсалысуы қай деңгейде деп айтар едіңіз? Қайырлы күн, қош келдік. Қазіргі таңда жалпы тек қана осы мемлекеттік тілдерді оқыту орталығы ғана емес, сонымен қатар мемлекеттік қызметшілерден бөлек жалпы қала тұрғындары болсын, кәсіпкерлер тұрғысынан болсын, осы мемлекеттік тілді өркендетуге, оның қолданыс аясын кеңейтуге жан-жақты жұмыстар жасалып жатыр. Оның бір парасы ретінде осы жақында ғана өткен кәсіпкерлер палатасында өткен парламент мәжіліс депутаты Юлия Кучинскаямен кездесуді айтуға болады. Осы жерде мысалы жалпы кәсіпкерлердің өзінің қазақ тіліне бет бұра бастағаны айқын көрініп тұр. Сондықтан да енді алдағы жұмыс барысында да біз осы кәсіпкерлерді қазақ тілін үйретуге және егер де латын графикасы бекітілген жағдайда осы латын қарпін үйретуге, түсіндіру жұмыстарын жүргізуге дайынбыз. Оны біз бастап та кеттік. Мынау осы 2021 жылдың қараша айында біз ұйымдастырған болатынбыз. Натсум және март сауда орталықтарында сауда өкілдерінің қатысуымен бізде қысқа мерзімді курс өтіп жатыр қазіргі таңда. Демек қазақ тілін оқып білуге деген өңір тұрғындарының құлшынысы артып келе жатыр. Жылдан жылға артып келе жатыр. Өте қуантарлық жағдай. Және бұрын мысалы тек қана бізде мемлекеттік қызметкерлер, бюджет саласы, әскери сала болса, қазіргі таңда міне кәсіпкерлер қосылып жатыр. Одан бөлек өзінің өтінішімен келетіндер, қарапайым тұрғындар да бар. Демек халық белсенді. Әрине белсенді. Түсінікті. Жаңа өз сөзіңізді айтып өттіңіз, латын әліпбиі. Осы мемлекеттік тілдің мәртебесін өсіруде латын әліпбиінің ықпалы өзінің үлесі қандай деп ойлайсыз? Латын графикасының келуі жаңа бір серпін береді деген ойдамыз. Енді осы алдағы 2022 жылы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы деп жатырмыз, иә. Осы жылда сол латын графикасы біз бекітіледі деген үміттеміз. Егер бекітілген жағдайда бізде алда біраз көптеген жұмыстар тұр. Оны өзіміздің жоспарымызға да енгізіп қойдық. Ол ең бірінші жаңа латын графикасын түсіндіру, ақпарат беру жұмыстарымен қатар оқыту жұмыстарын бастау. Қазір біз бекітілмегесін оқыту жұмыстарын бастай алмай отырмыз. Тоқтап тұр дейсіз. Тоқтап тұр әзірге. Түсінікті. Жалпы облыс бойынша қанша тілдерді оқыту орталығы жұмыс істейді? Оның мақсаттары, негізгі міндеттері қандай? Қазіргі таңда біздің облысымызда 20-ға жуық тілдерді оқыту орталығы бар. Бұл қазіргі таңда өте қуантарлық жағдай. Мысалы біз қазір қысқару, тағы да басқа мәселелер жүріп жатыр қоя, сонда осы облыс бойынша осы орталықтардың барлығын сақтап қалу үлкен бір күш, үлкен бір жұмыс деп ойлаймын. Оның ішінде облыстық осы тілдарын облыстық тілдерді оқыту орталығы бар біреу, сосын үш қалалық Лисаков, Арқалық және Рудный қалалық тілдерді оқыту орталығы, одан бөлек 16 аудандық тілдерді оқыту орталығы бар. Сол орталықтардың барлығында негізгі міндет осы мемлекеттік 2021-2025 жылдарға арналған мемлекеттік тілдерді осы қолданыс аясын кеңейту бағдарламасын жүзеге асыру. Осы бағдарлама аясында көптеген іс-шаралар және қосымша жұмыстар да жүргізіліп жатыр. Және осы басқа аудандарда болуы бізге көп көмек көрсетеді. Тек қана облыста емес, тілдерді оқыту орталығының басқа да аудандарда қамтылуы өте қуантарлық жағдай. Одан бөлек қалалық мәдениетке қарасты тілдерді дамыту бөлімі бар. Олармен де бізде жұмыс істеу бір жолға қойылған. Сондықтан біз жаңағы аудандарға мысалы әдістемелік көмек көрсетсек, қалалық тілдерді оқыту орталығымен мысалы бірнеше іс-шараларды бірлесіп өткізіп жүрміз қазіргі таңда. Түсінікті. Орталықтарда оқыту жұмысы қалай жүргізіледі, процесті айтып кетсеңіз? Оқу процесінде оларда да осы біздегі сияқты мемлекеттік тілді оқыту, ағылшын тілін оқыту, одан бөлек егер этнос өкілдері болса, сол этнос өкілдерінің тілдері де оқытылып жатыр. Бірақ барлық аудандарда емес, кейбір аудандарда бар. Сосын жаңа аудандардағы орталықтар өздерінің жұмыстарын сіздерге тапсырады ғой, иә? Бізге дегенде басқармаға тапсырып жатады. Басқарма бізде нақты бүкіл есептерді жинап, бізде үйлестіруші тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығы Нұр Сұлтан қаласындағы сонымен тығыз байланыста жұмыс жасайды. Және сол тараптан келген біз барлық тапсырмаларды орындауға тырысамыз. Аудандар демекші, соңғы уақытта естіп жүрміз, аудандарда сөйле тайм атты жоба клуб ашылып жатыр. Соған тоқталып кетсеңіз, қанша ауданда қалай жұмыс істейді?
2021 жылдың біз осы қаңтар айынан бастап сол клуб жұмысын ашуды қолға алдық. Ол наурыз айының 19-ында ашылды өзіміздің музейде. Жалпы ашудағы мақсат, клубтың мақсаты осы тіл үйренгісі келетін барлық ниет білдірушілердің барлығын басын қосып, тілді еркін форматта үйрету. Жаңында үйреншікті партаның үстінде тақтамен емес, яғни кез келген тақырыпты кейде сол қатысушылардың өздері таңдап жатады, бүгін осы тақырыпта сөйлессек деген сияқты. Бұл жерде көбінесе қарапайым сөйлеу үлгілері стереотиптік дейді ғой, мысалы тұрмыстық бағыттағы болсын, немесе кейбір уақытта мысалы көбінесе құттықтау сөз айту, бата беру жағын сұрап жататын тыңдаушылар болады. Осы бағытта біздің мұғалімдер, оқытушыларымыз жұмыс жасайды. Ал жаңа басқа осы облыста ашылғаннан кейін бізде аудандарда да қалаларда да жайлап ашыла бастады. Қазіргі таңда үш қалалық, олар Рудный, Лисаков және Арқалық қаласында жақында ашылды осы желтоқсан айында. Одан кейін ауданда бізде барлығы 7 ауданда қазіргі таңда ашылып тұр. Қарабалық, Жітіқара, Меңдіқара, Қарасу, Әулиекөл ауданы бар. Алтынсары ауданы да жақында ашылды. Міне осы 7 ауданда қазіргі таңда клуб жұмыс жасап тұр. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, бата беру деген сияқты деп. Осы ретте тіл үйрену мақсатында дәстүрге де бір ауыстырылған болатын шығар. Әрине, өте қуантарлық жағдай деп ойлаймын. Әйтсе мынау қазіргі таңда мысалы жаңа жылды да бұрынғыдай бір қатты қарсы алу деген жоқ, бұл сол рухани азық жинауға жалпы біздің халықтың басқа бағытқа кішкене бет бұра бастаған көрініс деп өзім ойлаймын. Және тілде мысалы бізде сол қарапайым ресми сөйлеу үлгілерімен қатар көбінесе халықтың сұрайтыны жаңағы осындай жиындарда кездесіп қалған кезде не айтарымызды білмейміз, немесе жаңағындай бір қазаға барған кезде не айтуға болады, осындай сөздерді үйренсек деп. Өйткені бізде қатысушылар, клубта қатысушылар жас ерекшелігі әртүрлі. Жастарда бар, үлкен ересек тұрғындар да келеді. Жаңа зейнетке шыққан болсын, немесе қызметте лауазымда істейтін кісілер, сондай ақ мынау жеке кәсіпкерлер дейміз ғой, ИП, сол кәсіпкерлер де бар. Осы сөйлеу тайм клубының аясында жаңағы тілді үйрету тек қана қарым қатынас жасаумен шектелмейтін шығар, ойын түрінде қызықты жаңағы тыңдаушыларды қызықтыру мақсатында да жүзеге асатын шығар. Иә, ойын түрінде де өткізіліп жатады, себебі тыңдаушыны біз жалықтырып алмауымыз керек. Оны егер естеріңізге болса, осы өзіміздің Қуыршақ театрына барғанбыз біз. Драма театрында болдық, өзіміздің қазақ драма театрында. Одан кейін Қуыршақтар театрына барған кезде үлкен бір әсер қалдырған орта сол театр болды. Өйткені ол жерде 2 күн біз өткіздік. Бірінші күні дайындық жұмыстарын жүргіздік, жаңағы қуыршақтарды қалай жұмыс жасау керек, сол театрдың қызметкерлерімен бірлесе отырып, және сөйлеу тайм клубының мүшелері барлығы қатысты. Одан кейін жаңағы жыл басына таласу 12 хайуанның сол турасында ертегі қойған болатын, сол үлкен бір әсер қалдырды. Әлі күнге шейін соны біздің қатысушыларымыз айтып жүреді. Сондай бір орта болса, біз жаңағындай өзімізді еркін сезінетін және образға кіретіндей бір орталар болса дейді. Ол кәдімгідей адамға тіл үйрену кезінде көп көмек көрсетеді екен. Соның дәлелі ретінде әлі күнге шейін біздің осы тыңдаушыларымыз, қатысушыларымыз айтып жүр. Тіл үйрену сөз жүзінде ғана, іс жүзінде де орындалып жатыр дейсіз ғой. Іс жүзінде де орындалып жатыр, иә. Одан бөлек біз мынау өзіміздің орталық саябақта да сабағымызды өткізген болатынбыз. Кітапхананың бірнешеуіне бардық. Әр орта әртүрлі әсерге бөлейді екен. Оны жаңа тыңдаушыларымыздың қатысып келгеннен кейін бізге айтқан ұсыныс тілектерінен өзіміз анық көріп отырмыз. Түсінікті. Енді облыста, жалпы облыс орталығында, облыс көлемінде көптеген көмек алаңдары бар ғой, сонда диспетчерлер жұмыс істейді. Диспетчерлермен тіл үйрену мақсатында қандай жұмыстар, іс шаралар атқарылды мысалы үшін? Диспетчерлер бізде такси диспетчерлерімен былтыр бастаған болатынбыз 2021 жылы. Олар 10 такси диспетчер, оның ішінде Любимая такси бар және Тарлан таксинің диспетчерлері қатысып сертификаттарын алып кетті. Оны ерекше айтып кететін сонда біз есімізде алған Дарья Мухортова деген тыңдаушымыз болды. Кейін сол қысқа мерзімді курсты бітіргеннен кейін өзі сұранып бізге ұзақ мерзімді курсқа жазылды. Қазіргі таңда оқып жүр. Нәтиже бар шығар? Нәтиже бар, иә. Жас ерекшелігі көп әсер етеді. Біздің сала жалпы ересектерді оқыту, андрагогика. Бұл педагогиканың бір саласы болып табылады, андрагогика дегеніміз. Осы барысында жаңа жастардың тез қағып алуы, үйренуі және ортаға бейімделіп кетуі көп көмек көрсететін үлкен кісілерге қарағанда. Үлкен кісілер мысалы 50 жастан асқаннан кейін олардың егер аудиал болса мысалы тыңдау қабілеті немесе жаңағы қабылдау процесі көбінесе қиындай бастайды. Ал жастар бұл жерде мобильді ғой, олар кәдімгідей тез сіңісіп кетеді және
қазір бізде үш тілді жастар өте көп, мен соны байқап жүрмін. Қатысушылардың көбісі орысша да сөйлесіп кетеді, қазақша да сөйлесіп кетеді, керек кезінде ағылшынша да сөйлеп жатады. Мен сұрағым келген жаңағы ауылдан көптеген қарт кісілер көшіп келе жатыр, мысалы қазақ ауылдан. Сол кезде такси шақырған кезде қазақша сауал жолдаса, соған қазақша жауап беріп жатады ма көбіне? Қазақша жауап беріп жатады. Мен мысалы адам өзінен бастау керек деп ойлаймын. Ең бірінші ниетіміз түзу болса, бізге деген жаңағы жауап берушінің де ниеті түзу. Мысалы, өзім жүрген жерде көбінесе қазақша сөйлеуге тырысам. Мысалы, орысша амандасып жатса да, сәлеметсіз бе десем, ол кісі бірден қазақшаға көшіп кетеді. Егер де мысалы мен сол жерде орысша жауап берейінші, ары қарай әңгімеміз орысша кетеді. Немесе мысалы қарапайым дәріханаға барсам да, өзге ұлт өкілін көріп тұрсам да, мақсатым дәрі алу, иә, мен ол жерге барып орысша шығарайын деп тұрған жоқпын, немесе конфликт жасағым келіп тұрған жоқ. Ол кісі менің байқап тұр, менің түрімнен, өзім ұстауымнан, сөйлеуімнен. Барған кезде ниет дұрыс болу керек. Мысалы түсінбей жатса да, екі парацетамол, бір мукалтин беріңізші десең, ол дәрінің атын жаттап алған ғой. Екі мен бірді береді, және қосымша мынау амишара дейді ғой. Ол да көмектеседі. Оны бір иә, білімсіз қосып жүру керек те қарым қатынаста. Оны жаңағыдай әдейілеп барып, мынау мемлекеттік мекеме, сен неге қазақша сөйлемейсің, сен қазақ тілін қолданбай жатсың, мемлекеттік тілдің мәртебесін түсіріп жатсың, ондай әңгімені айтпау керек. Білімсіз, иә, конфликтті жасамау керек, ақырын ғана барып үйрете беру керек. Мысалы мен тұратын жерде бір шағын ғана дүкен бар, ол жерде жаңа өзге ұлт өкілі, ол орысша ғана сөйлейді. Басында жаңа мен қазақша сөйлеген кезде маған ешқандай жауап бермейді, сөйлескісі келмейді, бірақ жайлап алатының өзі нан мен сүт қана үйренді. Мен қандай сүт аладым, қандай нан, соны дайындап қояды болды. Әлі күнге шейін ауыз ашпай жүр, бірақ кейде бір көңілді кезінде байқап қаламын. Нан деп, вам как обычно деген сияқты орысша сөзін қосып, бірақ нан деген сөзін өзің қосқаны адамға көңіліне бір қуаныш ұялатады. Міне, егер өзіңнен бастасаң, жаңа қарым қатынас дұрыс жасау үшін, екінші адам міндетті түрде сізге солай жауап қайтарады. Ал егер сен конфликтімен баршы, ол конфликтімен жауап береді. Түсінікті. Сіздің позицияңыз маған түсінікті. Елдің нағыз патриоты ретінде, тіл маманы ретінде өзіңіздің мемлекеттік тілді пайдалану мақсатында осындай қарым қатынасқа барады екенсіз. Түсінікті. Жалпы мемлекеттік тілді үйрену үшін патриот болудың қаншалықты маңызы бар? Патриот болу керек міндетті түрде біздің заманымызда, дәл қазір керек нәрсе. Бірақ жалған намыс болмау керек. Жалған намыс жалаң ұранға жол бермеу керек. Жаңында айтып отырмын, іс әрекетімізбен, өзіміздің қалпымызбен соны сіңіруге тырысу керек. Бізге өзге ұлт өкілдері емес, көбінесе қарным ашатын өзіміздің ұлт өкілдері. Өзіміздің қарагөз қазақтарымыз бізде мысалы. Қазіргі кезде мен кішкентай балам бірінші класта оқып жүр, ата аналардың WhatsApp чаты дейміз ғой. Сонда бар, қазақша түсінбей жатады. Кәдімгідей қынжыламыз. Ата аналар жиналысында айтып жатыр, бір ата анамыз кетем, бала түсінбейді деген сияқты. Бұл жерде баланы емес, ата-ана өзін ойлап тұр. Ата-ана өзін ойламау керек. Ата-аналар дегенде мысалы өзіңіз ойлаңыз, мен сияқты мен жастағы кісілер, иә, 86-шы, 87-ші жылғы кісілер, өзіңіз ойлаңыз, егер солар балаларын қазір орыс мектептеріне беріп, егер біз өзіміздің ұрпағымыз орысша сөйлететін болсақ, біз болашағымыз не болады? Соған алаңдауымыз керек, соны ойлауымыз керек. Егер біз ойламайтын болсақ, біз егер өзіміз балаларымыз сөйтіп тәрбиелесек, олардан не күтеміз, не сұраймыз? Сол жақын жылтады, және қазіргі таңда анау статистикаға да сүйенетін болсақ, интернационал дейді ғой, сондай отбасылар өте көп, өте көп екен, және де Қостанайда сол белең алып бара жатыр. Бір жағынан дұрыс шығар, бірақ жаңағы дін мәселесі, діл, мынау тіл дегенге келген кезде оны ер адам болсын, әйел адам болсын, жадымыздан шығармау керек. Қазақ екенімізді есімізге салып тұратын ол қазақтың тілі. Тіл жоғалғанда сөз жоғалған жұрттың өзі де жоғалады деп Ахмет Байтұрсынұлы жақсы айтып кеткен. Қашан біз қазақ тілінде сөйлеуді қоямыз, сен қазақ емессің, басқа ұлт өкілісің деген сөз. Мемлекет болу үшін тілді меңгеру, тіл мемлекеттің тірегі ғой. Әрине. Жаңа айтып қалдыңыз, WhatsApp, Instagram, жаңағы Facebook, түрлі әлеуметтік желілер бар. Ал мемлекеттік тілдің сол әлеуметтік желілерде насихатталуы қалай? Жалпы орталыққа келетін болсақ, бізде бірнеше жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Тілдарын орталық деген Инстаграм парақшамыз бар, және Тілдарын Қостанай деген Фейсбук парақшамыз бар. Оны біздің орталық басшысының орынбасары жүргізіп жүр қазіргі таңға шейін. Жалпы жасаған жұмыстарымыздың барлығын салып отырамыз. Бұл өзімізге де бір есеп ретінде жақсы болса, екіншіден сол әлеуметтік желіде отыратын жастар ғой. Жастарға да көп көмегін беріп жатады, олар бізге хабарласып жатады. Осы сабақты мысалы толық нұсқасын көруге бола ма, немесе көмек алуға бола ма деген сияқты. Насихатталуы жалпы жақсы. Одан бөлек Тілдарын сайты қазір жұмыс жасап тұр. YouTube каналын ашып қойдық.
енді барынша осы қазіргі заманға бейімделіп, қазіргі жастары нені қалайды, жалпы көпшілікке не қажет деген мәселенің біз үдесінен шығып, барынша жұмыс жасап жатырмыз. Қоғамда сұраныстарға байланысты жұмыс жасап жатыр. Иә, сұраныстарда. Мынандай мәселе қалай сіздерде шешілген? Мысал үшін, өзіміздің қарагөз қазақтар, мысал үшін, қазақ тілін білмейтіндерге, мысал үшін. Олар бірақ үйренгісі келеді, бірақ ұялады, мысалы, көпшіліктің алдында сөйлеуге. Осы ретте сіздердің сайттарыңызда анонимді түрде жұмыс істейтін бір сондай бөлім ба, іс-шара ма ұйымдастырылған ба жалпы? Бізде жыл сайын сауалнама жүргізіп отырамыз. Осы жылғы сауалнаманы біз анонимді түрде жүргіздік. Сауалнаманың нәтижесіне, қорытындысына келетін болсақ, бұл енді бізде жалпы көпшілікте емес, өзіміздің тыңдаушылардың арасында жүргізілді. Тыңдаушылардың айтқаны, тыңдалымға көбірек көңіл бөлсек деді. Біз мына 4 дағды бойынша жұмыс жасаймыз. Ол оқылым, тыңдалым, жазылым, айтылым деген. Тыңдалым дегеніміз мына тыңдау қабілеті арқылы жалпы жаңағы аудирование дейміз ғой, соны қабылдау мәселесі. Естігенін қабылдау. Қабылдау және әңгімеге кірісу, оны ары қарай өрбіту, жалғастыру деген сол тұрғыда көбірек қиналады екен. Және де ресми іс қағаздарын жүргізуге қатысты. Енді алдағы уақытта ойлап отырмыз, егер мүмкіндік болса, қысқа мерзімді курстарды да осы ресми құжаттарды жүргізуге қарай бұрсақ. Қазақша сөйлейтіндер бола берсін, бірақ құжат жүргізетін кезде қиналады екен. Оның өзінің белгілі бір клишелері болады, штамптары болады. Міне сол ресми нені құжаттарды меңгертуге тағы да бір сағаттар бөлу керек деген ойда жүрміз. Сұрақты нақтырақ қойсам, егер жаңа тілді үйренуші өздігінен, өз бетімен үйренгісі келеді, бірақ сіздердің қатысуларыңызсыз өз бетінше үйренгісі келеді, сол мақсатта сіздерде қандай шара ұйымдастырылған? Әдістемемен бірдеңе қойылған ба жаңағы? Нақты ондай әдістеме туралы сұрап келетіндер бар. Мысалы, басқа нелерді алсаңыз, Петровтың несін ұсынып жатады, иә. Бірақ шынымды айтсам, әдіскер ретінде жай өзім тіл үйренуші ретінде, мысалы мен ол әдістемелерді қарап көрдім. Бірақ енді әркімнің қабылдауы әртүрлі ғой. Сондықтан да мен нақты бір жауап айта алмаймын. Әркімнің өзінің бір тіл үйрену несі болатын сияқты. Мысалы, мен қазіргі таңда түрік тілін үйреніп жүрмін. Түрік тілін үйреніп жүрмей бір жылдай уақыт болып қалды. Курс керек, міндетті түрде курсқа жазылу керек. Курсқа жазылған кезде сізде мақсат болу керек нақты. Мен мысалы А1 деңгейіне жазылып жатырмын, иә. А1 деңгейіне жазылған кезде мен нені меңгеру керекпін, нені білуім керек. Қарапайым сөйлеуді үйрену керекпін. Міне осы мақсатқа жоспарлар болмаса сізде, онда оның барлығы бекерге кетеді. Сосын мысалы бізге келетін тыңдаушылар, сіз маған нақты мынау әдістемені беріңізші, мынау маған қазақша сөйлетеді деген. Мен айтамын ол кісілерге, ондай әдістеме жоқ, ондай әдістеме болмайды да. Ол өзіңізге байланысты, ішкі ниетіңізге. Мысалы сіз аудиал болуыңыз мүмкін. Аудиал дегеніміз сіз тыңдау арқылы жақсы қабылдауыңыз мүмкін. Мысалы мен визуалмын. Визуал дегеніміз мен көрген нәрсемді ұмытпаймын, оқыған нәрсемді ұмытпаймын, қай бет, қандай кітап, қай жылы шыққан деген сияқты. Осы ақпараттар менің миымда сақталып қалады. Яғни менің соны мен өзім пайдаланамын. Тіл үйренетін кезде мысалы мен жаңағы курстағы мәтіндерді алып, мен бір оқып оны аударып жаттап алайыншы сөздікті, мен ол сөзді ұмытпаймын. Міне осындай өзіңіздегі нені бірінші байқаңыз, қабілетті байқасаңыз, ары қарай соны пайдалануыңызға болады. Мен қазіргі таңда біз кеше ғана емтиханымыз болды. Полиция бөлім басшыларымен 48 сағат қысқа мерзімді курс үйреттік. Сол кезде барлық басшылар онлайн болды сабақтар. Сол кезде ол кісілер айтып жатыр, жаңағы сұрайды, қандай әдістеме бар деп. Әдістеменің түрі көп деймін, бірақ біреуін ғана өзіңіз алыңыз. Сонда бір кісі айтты, ағылшын тілін үйреніп жүрмін, өлең айтып дейді. Ол да бір қызықты әдіс. Өзінше жаңа ұнаған өлеңін айтып жүреді, сол арқылы сөз жатталып қалады ол кісінің миында. Сосын керек кезінде ол мидың құрылысы өте керемет қой, ол керек кезінде шығады, міндетті түрде шығады. Міне сондықтан да өзіңіздің қабілетіңізді анықтаңыз және мақсат қойыңыз. Сол кезде ғана ниет болса, ниет түзу болса, сіз міндетті түрде мақсатыңызға жетесіз және сол тілді қажет деңгейінде меңгеріп шығасыз. Мына пікірге қалай қарайсыз? Тіл үйренудің тиімді тәсілі кері байланыс, оқытушы мен тыңдаушының байланысы. Ол қаншалықты жұмыс істейді? Иә, бұл мәселе қазір соңғы кезде жиі айтылып жүр. Бұның бір себебі мен онлайн оқытудан кейін шаршап кеткен шығар деп ойлаймын. Өйткені ол өзімізден де сезіліп жатыр. Онлайн оқытумен жүрген кезде жаңағы кері байланыс жасау өте қиын. Онлайнға шығады, Zoom платформасына бірнеше тыңдаушымыз. Байланыс дұрыс болмай қалады, не бізде, немесе ол кісілерде деген сияқты. Немесе ол жаңа жұмыс барысында отыр ғой, басқа бір телефон шырылдайды, жұмысқа бас шақырады деген сияқты, үзіліп кететін мүмкіндіктер болады. Бір қызықты жағдайды айтайын, бізде ГАИ дейміз ғой, майын қызметкерлер, жол полициясы, патрульдік полициясы оқыды. 13 адам екен, командирі бар, барлығы солар. Онлайн оқимыз деді, WhatsApp-пен жаңағы неге шыға алмайды.
бірақ бір жағдай болды, оқытушыларымыз айтады, біз ол кісілерге жан жолда келе жатыр дейді, бірақ сабаққа қатысып келе жатыр дейді, біз ол кісі етіміз, шықпаңыз, сөндіріңіз, жолға қараңыз деген сияқты. Бірақ жаңағындай жауапкершілік сезінетін қызметкерлер бар да, өзің жауабы, жұмысы жауап топ тұрса да, сабаққа уақытында қатысып, ана сұраққа да жауап беріп үлгеріп, жолға да қарап. Қызметінде тілде тыңдаушы ретінде өзінің қатарын ұстап жатыр дейсіз ғой. Ал жаңағы кері байланыс болу керек деген әрине қажет. Оны қазір жаңа тыңдаушыларымыз айтып жатыр. Онлайннан біз шаршадық офлайн оқыту. Енді қазіргі таңда біз хат жіберіп қойдық. Офлайн оқытуды алға қоямыз, кабинетімізге жинап, қайтадан бұрынғы қалыпқа келеміз деген ойдамыз. Енді 2021 жыл түрлі мерейтойларға, жаңа думанды даталарға толы болды ғой. Соның бірі Абай Атамсаринның 180 жылдығы. Осы ретте тіл дарын облыс тілдерді оқыту орталығы қандай шара ұйымдастырды? Біздің өз тарапымыздан ұйымдастырылған іс-шара бұл әрине тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен біз жалпы республикалық ашық сабақтар айлығын өткізген болатынбыз. Ол қаңтар қыркүйек айында басталды. Осы ретте өзіміз бірінші ашық сабақ өткіздік. Осы Абай Атамсариннің 180 жылдығына орай. Одан бөлек басқа республикалардан да бізге үн қатып Ақтөбе облыстық тілдерді оқыту орталығы, Ақмола облыстық тілдерді оқыту орталығы, Түркістан облыстық тілдерді оқыту орталығы, Шымкент қалалық, Арыс аудандық тілдерді оқыту орталықтары бізге сабақтар өткізді. Және біз сол сабақтарға қатысып, сұрақтарына жауап беріп, өзара тәжірибе алмасып, соңында облыстарға аудандық тілдерді оқыту орталықтарына алғыс хаттарды жіберген болатынбыз. Ал одан бөлек сөйлетайымның қатысушыларымен бірге және тілдерді дамыту басқармасымен бірлесе отырып, мен Ыбырайды оқимын деген челлендж өткізілді қазан айында. Қазан айының бас жағында Ыбырай оқулары өтті, сол оқуларды тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен өтті. Сол жерде мен Әділқазы мүшесі ретінде қатыстым. Ол жерде 18 мен 29 арасында жастар қатысты, кілең 40-қа жуық. Сол жерде жаңа латын графикасында оқылды, мәтіндері, мысалдары Ыбырайдың және өздерінің таныстырулары болды. Міне осындай деңгейде біраз біз ол кісінің еңбектерін насихаттауға тырыстық. Ал ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына не істедіңіздер? Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына біз сол жылдың басында жылдық жоспары бойынша тәуелсіздікке тағзым атты рубрика жүргізу болатын. Оны біз орталық басшысының орынбасары жүргізді. Осы тәуелсіздікке тағзым рубрикасында жалпы мемлекеттік тілдің айналасында жүрген біздің қоғам қайраткерлері жалпы мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңеюіне өзінің үлесін қосып жүрген біздегі облыстағы тіл жанашырларының басын қосып осы көкейімізде жүрген сұрақтарды қою, мәселелерді көтеру болатын. Сол ретте өрлеудің қызметкерлерімен, өзіміздің Қостанай өңірлік университетінің қызметкерлерімен және ерекше атап өтетін оны бізде жақында ғана қаламызға келіп кетті. Тілді 50 жасынан кейін өзі үйреніп бастаған Қанат Тасыбеков деген кісімен кездесу болды. Кейін ол кісімен жаңағы онлайн біз кездестік. Тілдарын Қостанай Фейсбук парақшасында кездестік келе эфирде. Кейін ол кісіні осында қалаға шақырып облысқа тағы да бір кездесу ұйымдастырып, ол жерде өзге ұлт өкілдерін жинауға тырыстық. Себебі ол кісі орыс тілінде жақсы түсіндіреді. Осы қазақ тілін қалай үйрену керек, өзі қалай бастады, кітаптарын алып келді. Ситуативті қазақ тілі деген кітаптың авторы, үш томдығын шығарған. Кейін сол жалғасын тауып Лисаков қаласында сөйлетайым клубын ашуда осы кісі қатысқан болатын. Өзге ұлт өкілдері демекші тілдерді оқыту орталықтары жаңағы өзге тілдерді оқытады, иә? Мысалы үшін осы ретте сіздердің этномәдени бірлестіктермен жұмыстарыңыз, қарым қатынастарыңыз қандай? Көбіне қай тілге басымдық беріп отыр? Кімдер өз ана тілін үйренгісі келеді? Қазіргі таңда өз ана тілін бұрын мысалы осы кезге дейін өз ана тілін үйренгісі келетін өзге ұлт өкілдері көп болса, қазір басқа ұлт өкілдері араласып оқып жатыр. Сондықтан да біз бұрын ана тілі курстары десек, қазір этникалық топ өкілдеріне арналған курс деп жазамыз. Десек те ондағы контингентті алатын болсаңыз, ол жерде қазақтар да отыр, орыстар да отыр, украиндар да отыр деген сияқты аралас. Мысалы бізде қазір өте танымал тілдер бұлар карс тілі. Карс тіліне сұраныс өте көп, себебі жаңағы Кореяға барып жұмыс жасағысы келетіндер бар, басқа да мақсат қойған оқуға, болашаққа түскісі келетіндер бар. Сосын түрік тілі. Түрік тілі қазір бізде танымал болып кетті. Түріктер өте көп емес қой, бірақ десек те. Ал одан бөлек қазір бізде мынау этникалық топ болып қалыптаспаса да бірен сара мысалы Қытай өкілдері бар, иә, арабтар да бар. Осы тілдер сұрайтындар өте көп. Қытай тілін сұрап келетіндер бар, ашпайсыздар ма? Араб тілін сұрап келетіндер бар.
бірақ біз жаңа этникалық топ өкілі болу ұйыспағаннан кейін ондай болып қалыптаспағасын біз ондай тілдерді аша алмаймыз. Және де оны біз енді қоғамдық келісіммен бірге атқарылады, себебі олар бізге нақты жаңағы педагогикалық өтілі бар, оқытушыларды бізге береді өздерінің ұсыныс хаттарымен, тыңдаушыларын жинап береді міндетті түрде. Ал біз тек қана ол кісілерге аудиторияны береміз және жұмыстарын сабақтың өту барысын қадағалап бақылап отырамыз. Кәріс тілін үйренеді жаңағы жұмыс бойынша Кореяға бару үшін. Мысалы үшін ағылшын тілі халықаралық тіл, осы ретте Кореяға барды, қай мемлекетке барса да ағылшын тілі өз дәурені жүріп тұрған тіл. Осы ретте ағылшын тілін үйренгісі келетін кісілер аз ба сонда? Жоқ, ағылшын тілі бұл мемлекет бағдарламада қамтылған ғой. Ағылшын өзінше бөлек, оны біз жаңағы базалық деңгейде барлық осы өкіл тұрғындарға меңгертуге тырысуымыз керек. Бағдарлама сол кезде ғана жүзеге асады, иә, мемлекеттік тілде солай. Сондықтан да ағылшын тілі ол өзінше бөлек. Бірақ біз көбінесе мысалы ағылшын тілінен бөлінген штат аз болғандықтан оқытушылар тиісінше біз тыңдаушыларды да аз ғана жинаймыз. Сондықтан да мемлекет қызметшілерді ғана көбінесе қамтып жатамыз. Мысалы өзге ұлт өкілде өзіміздің өтінішімізбен келеді ғой тұрғындар, оларды мысалы қабылдауға кейде мүмкіндік болмай жатады, себебі жаңа әр топқа өзі шақталған адам саны бар ғой, содан аса алмай жатамыз да. Кейбір жерде жаңағы өз өтінішімен келетін кісілер қалып қойып жатады. Өйткені негізгі бағыт бізде негізгі контингент мемлекет қызметшілері болу керек. Сол реттен. Демек, кім қай тілді үйренгісі келсе, оған ешқандай шектеу жоқ. Шектеу жоқ, мүмкіндіктердің барлығы қарастырылған, жан жақты. Өзге тілдің бәрін білген жақсы, ал өз тіліңді құрметтеген одан да жақсы. Осы ретте жылдың қорытындысы ретінде қазақ тілін үйренген қанша адам қазақ тілін үйренді, қанша адамға сертификат берілді? Қазіргі таңда бізде 260-ға жоқ тыңдаушы бітірді, бірақ соның жартысы ғана мемлекеттік тіл бойынша, 126-сы ғана алып отыр. Себебі біз бұны онлайн оқытумен байланыстырып отырмыз. Өте қиын болды оқытушыларға болсын, жалпы оқу барысын жүргізуде өте қиын. Сондықтан да нақты сабаққа қатысып емтихан тапсырып кеткен тыңдаушыларға ғана, және оқу қашықтан өткізілгендіктен біз биылда жаңағы жинай алмадық тыңдаушыларымызды, ол да онлайн түрде өтті. Яғни біз сілтемесін жасадық та ол кісілерге онлайн түрде сертификатымызды тараттық. Қазіргі таңда 126 мемлекет қызметші сертификат алды. Енді тақырыбымызды қорытындылай келе, қазақ тілінің қолданыс аясына қандай баға бересіз өзіңіз қазіргі қоғамда? Қазіргі таңда нақты баға беру қиын. Біздегі жалпы анау жалпы халықтың есімі әлде билікте отырған кісілерді кім екен, заң керек бізге міндетті түрде. Өйткені заң тәртіп болған жерде әрине бір нәтиже болады. Себебі біз өздігімізден мысалы президент қаншама айтып жатыр, иә, жасаңдар, қазақша сөйлеңдер, немесе қазақша жүргізіңдер, жаңа қазақша білетін кісілерге қолдау жасаңдар деген сияқты. Бірақ ұсыныстар бар, бірақ ол заңмен бекітілу керек дейсіз ғой. Заңмен бекітілу керек болып тұр, себебі заң ғана жетіспей тұрған сияқты. Мысалы біз үздік тыңдаушы деген тыңдаушыларды марапаттау, қолдау тұрғысынан мемлекеттік мекемелерге хат жібердік. Мысалы кейбір мекемелер айтып жатыр, егер тыңдаушы үздік болса неге өздеріңізде марапаттамасқа деген. Біз өзімізде марапаттап жатырмыз, бірақ дегенмен де біздің ұсынысымыз арқылы олар да бір қолдау көрсете ме деген ниетте жіберіп едік. Кейбір мекемелер бар мысалы, сонда қарап отырсаңыз жұмыстың бір жақты кетіп бара жатқанын байқап қаласыз да. Яғни тек қана тілдерін мысалы облыс тілдерді оқыту орталығы оқытуға міндетті, басқасының мысалы қатысы жоқ деген. Егер де нәтижеге қол жеткізетін болсақ, біз жан жақты осы бір компонентті, кешенді бір оқытуды жүзеге асыру керек. Сол кезде ғана біз нақты нәтижеге, оң көзқарасқа жететін боламыз. Айнұр ханым, алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз, келесі жылы не істейсіздер? Алдағы жоспарымыз енді бұйырса Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы келе жатыр, ол ЮНЕСКО көлемінде аталып өтеді деді. Осы арада бізде өзіміздің жоспарымыз бар бекітілген нақты, сол жоспар бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Және ең үлкен үмітіміз ол осы латын графикасының бекітілуі, соны күтіп отырмыз. Егер бекітілген жағдайда оқыту курстарын бастаймыз. Түсінікті. Айнұр ханым, бізге берген нақты осымен өз мәресіне жеттіз. Студияға келіп сұхбат бергеніңіз үшін көптен көп рахмет. Алдағы жоба жоспарларыңызға жеміс тілейміз, тағы да жаңа жылыңызбен. Құрметті көрермен, осымен бірінші студия хабары аяқталды. Жаңа жыл құтты болсын, барыс жылы, табыс жылы және намыс жылы болсын. Сау саламатты болыңыздар.